Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Халық арасында Сібір жарасының қорқынышы сейілмей тұр. Осыған байланысты Ауыл шаруашылық министрлігі шұғыл шараларды қолға алуды жоспарлап отыр. Мемлекеттік ырыс бағдарламасын жүзеге асыру арқылы 2020 жылға дейін импорттық шикізатқа деген тәуелділіктен арылу қажет. Облыс әкімі ауыл шаруашылығының мамандарына осы міндетті жүктеді. Шомылу маусымы басталғалы Қарағанды облысында 18 адам суға батып қайтыс болған. Олардың тең жартысы кәмелет жасқа толмаған балалар. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды тұрғындарында екі адамның өмірін жалмаған Сібір жарасынан кейінгі қорқыныш әлі сейілмей тұр. Жергілікті халық әсіресе дүкендерден мал етін сатып алудан қалдық дейді. Ал бүгін облыс әкімдерімен онлайн түрде жиналыс өткізген Ауыл шаруашылық министрлігі мал өлекселерін сатып алуды жоспарлайтындарын тілге тиек етті. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Балаларының өміріне алаңдаған Меруерт Жазыбекованың сиыр қой етін алмағанына шапта болған. Сібір жарасы шыққалы бері ауылдық жерлерден сүт өнімдерін алатын отбасы қазір одан да тыйылыпты. Сиыр етін алмаймыз, қорқақтаймыз сибирский язва шыққаннан бері. Сондықтан енді қазір тауық етімен ғана қоректенетін болдық. Екі адамды жазым еткен Сібір жарасынан кейін қаладағы мейрамханалардың иелері де етті сатып алуда сақтық танытуда. Тіпті кәсіпкерлер мал етінің құжаттарына аса мән береді екен. Мәселен, етті сатып аларда әр мейрамхана иесіне малдың қай жақтан әкелінгендігімен оның толық зерттелгені жайлы жазылған анықтама беріледі екен. Сонымен бірге еттің қандай тағамдарға қолдануға болатыны жайлы айтылуы тиіс. Но у нас обстановка такая же, как и была всегда. Етті бір жерден ғана аламыз. Әзірге клиенттерімізден бізге түскен шағым жоқ. Тамақтарымызға да сұраныс азаймады. Бәрі бұрынғыдай. Бірақ облыста түйнеме ауруы жойылса да тұрғындардың күдігі басылар емес. Қауіпті кеселдің ет сүт өнімдері арқылы жұғатын естіген жұртшылық жаппай тауық етін тұтынуға көшіпті. Отрицательно. Покупаете что-нибудь в магазине? В магазине ничего не покупаю, беру только птицу. Сібір жарасына шалдыққан мал көмілген обаны қоршап, белгі қоюға енді бекінген Ауыл шаруашылық министрлігі кеселге төтеп беретін құрылғыны сатып алмақшы. Айтуларынша аппарат өлекселерді толық өртеп, аурудың қайталанбауына мүмкіндік береді. Не плодить эти скотомогильников, нам нужно. Мал өлекселері көмілген жерлерді талапқа сай қоршап, қалыпқа келтіру керек. Ал мал қорындарын көбейту үшін ауруды жұқтырған малдарды өртейтін құрылғыларды сатып алуға жет. Аласы қауіпті Сібір жарасының ошағы болған Еркіндік ауылында жарияланған карантиннің мерзімі 1-2 күнде аяқталады деп күтілуде. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осы Сібір жарасымен жұқпалы аурулар ауруханасына түскен 6 адамның үшеуі бүгін үйлеріне қайтарылды. Дәрігерлер науқастардың қауіпті кеселден толық емделгенін айтып отыр. Яғни ақ халаттылар Еркіндік ауылының үш тұрғыны Сібір жарасын енді жұқтырмайтынына нық сенімді. Әуелі қызуы көтеріліп, денелері бөртіп кеткен 8 науқастың 4-еуі екі аптаға жетпей сауығып кеткен сөздерінше. Бірақ ауруханадан шығарылғандар мекен жайлары бойынша, яғни Еркіндік ауылындағы дәрігерлердің бақылауында болады екен. Ал қалған үш адам ағымдағы аптаның соңына дейін үйлеріне қайтарылмақ. Әзірге олардың жағдайларын дәрігерлер бір қалыпты дейді. Емханаға түскен бетте Сібір жарасының белгілері анықталды. Кейін бұл науқастар толық ем-дом шараларын қабылдап үйлеріне қайтарылды. Енді қалғандардың жағдайын бақылаймыз. Сүтті тауарлы фермалардың жұмысын жаңғыртып, сапалы өнім өндіру мақсатында Қарағанды облысында ағымдағы жылы 5 сүтті тауарлы ферма салынбақшы. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында белгілі болды. Мемлекеттік ырыс бағдарламасын жүзеге асыру арқылы 2020 жылға дейін импорттық шикізатқа деген тәуелділіктен арылу қажет, дейді аймақ басшысы. Алқалы отырыста Агробизнес 2020 мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылуы да талқыланды. Аймағымыздың басты міндеті жыл сайын сүт және сүт өнімін 4%-ға арттыру. Бұл үшін сүтті ірі қара мал басанын арттыру қажет. Биылғы жылдың 1-ші қаңтарындағы есеп бойынша аймақта 1000-нан астам ғана сауын сиырлар бар. Облыстық әкімшілікте ауыл шаруашылық министрінің шеберлік жоспарын жүзеге асыру талқыланды. Аймақтық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Бауыржан Асанов болса, сүт және сүт өнімдерінің артып келе жатқандығын айта келіп, алайда бұл үдеріс облыстың барлық аудандарында бірдей емес екендігін жеткізді.
Увеличение производства молока обеспечено всеми регионами. Сүт өнімдерін облысын барлық аудандарында артқанын көрсетеді. Алайда Абай ауданында бұл өнім мен оның түрі 12%-ға дейін төмендеген. Есептік кенесте фермерлер және шаруа қожалықтарының баяндамаларынан сүт өнімдерінің көлемі 22,5%-ға артқан. Әйтсе де ауыл кәсіпорындағы сүт өндіру 11%-ға төмендеген. Сүт өнімдерін ауыл шаруашылық кәсіпорындағы үлесі 1%, ал фермерлер шаруа қожалықтарының үлесі 50%. Жекелеген шаруалардың сүт өндірудегі үлесі 49%. Аймақтық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы атап өткендей, бүгінгі таңда барлық сүт өнімінің тең жартысы жекелеген шаруа қожалықтарынан келеді. Алайда бұл бар болғаны маусымдық құбылыс, сондықтан да әсіресе қыс мезгілінде сүт өнімін шығарумен айналысатындар өндіріс орындарының сұраныстарын толығымен өтей бермейді. Сүт қабылдау пункттерінің ашылуы аталмыш мәселенің шешімі болмақ. Бүгінгі таңда облыста 9 сүт қабылдау орталығы жұмыс істейді. Күн сайын 50 тоннаға жуық сүт қабылданады. Ағымдағы жыл тағы да осындай 3 пункт ашылады деп жоспарлануда. Олар Абай, Жанарқа, Шет аудандарында салынбақ. Талдау қорытындысы көрсеткендей, сүт өндеу мекемелерінің ауыр жүктемелерін барлық аудандарда сүт қабылдау пункттерін ұйымдастырумен бөлу қажет. Бірінші кезекте бұл мәселе Ақтоғай, Ұлытау, Жанарқа аудандарында шешілуі қажет. Себебі Жезқазған мен Балқаш қалаларындағы сүт зауыттарының жүктемелігі өте төмен. Бүгінгі таңда Қарағанды облысында 8 сүт өңдеуші кәсіпорын жұмыс істейді. Олардың жиынтық күштілігі 74 мың тоннаны құрайды. Ал жазды күндері ғана жергілікті шикізат өнімі сүт тағамдарына деген сұраныстың 64%-ын қамтиды. Бауыржан Асанов сүтті тауарлы фирмаларды, асыл тұқымды сүтті ірі қараларды сатып алу қажеттілігін ескере отырып құруды ұсынды. Аймақ басшысы бұл мәселеге қатысты сала басшылары мен аудан әкімдеріне бірқатар тапсырмалар берді. Шебер жоспардың барлық индикаторлық көрсеткіштерін орындауды қамтамасыз ету қажет. Егер біз осы жұмысты қолға алатын болсақ, онда күтетін нәтижемізде жоғары болу керек. Ең бастысы, біз жоспарда бекітіп көрсеткен көрсеткіштерге қол жеткізуіміз қажет. Ағымдағы жылы Қарағанды облысында 5 сүт тауарлы фермасы салынып тапсырылуы тиіс. Соның арқасында өңірде сүт кластері іске қосылмақ. Сүт тауарлы фермалар 50-ден 100 басқа арналған шағын болмақ. Мемлекет олардың құрылысына жабдықтар сатып алуға, мал жайылымдарын салу және тағы басқаларға субсидия бөлмек. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Рио-де-Жанейро қаласында өтетін 31-ші жазғы олимпиада ойындарына Қарағанды облысынан 13 спортшы қатысады. Халықаралық рейтингтің қорытындысы бойынша қалалық мамандандырылған жоғары спорт шеберлігі мектебінің спортшылары 4 жылдықтың басты додасында бақтарын сынайтын болады. Олимпиаданың 10 жолдамасын қанжығасына байлаған қарағандылықтар спорттың 8 түрінен қатыспақ. Олимпиадаға қатысушылардың ішіндегі ең жасы 19-да болса, ең үлкені 30-да. Облыс әкімшілігінде өткен жиында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков 5-ші және 21-ші тамыз аралығында өтетін алдағы дүбірлі додада жас спортшыларға ақ жол тілеп үміт артатындығын жеткізді. Спорттық мерекенің басталуына да аз уақыт қалды. Мен ойымша, Рио олимпиадасының спорттық ойындарына қатысу үшін біздің спортшыларымыздың жеңіп алған жолдамаларының нәтижесі ерекше болады деген сенімдемін. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев заңдастыру үрдісінен өткен нысандарды аралап шықты. Жыл басынан бері Қарағанды қалалық комиссиясы 432 өтінішті қарап шыққан. Оның ішінде құны 4 миллиард теңге болатын 223 нысан заңдастырылған. Асылбек Дүйсебаев Қарағанды қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы мен Қазбек би ауданы бойынша заңдастырылған мүліктерге байланысты жүргізілген жұмыстармен танысты. Бүгінгі күні кеншілер шаһары бойынша бірнеше декларациялар тапсырылып, 20 миллиард теңге болатын ақшалай қаражат заңдастырылған.
Бұдан бөлек аймақ башысының бірінші орынбасары тағы екі нысанды аралады. Оның бірі Нүркен Әбдіров көшесінде орналасқан Қазақ банкі ғимараты болса, екінші жет спорт кешені. Асылбек Дүйсебаев облыс орталығындағы заңдастыру жұмыстарының барысына көңілі толатындығын жеткізді. Тексеріс жұмысы барысында жауапты сала басшыларына халық арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарының әрі қарайда жалғасуын бақылауда ұстап, тұрғындардан келіп түскен өтініштердің қаралу уақытын кешіктірмеуді тапсырды. Теміртау қаласындағы Нұра өзеніне 20 жастағы жігіт батып кетті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ақпаратынша оқиға 7 шілде күні кешкілік уақытта орын алған. Бұл шомылу маусымы басталғалы болған алғашқы оқиға емес. Теміртау қаласының оң жағында орналасқан Нұра көліне жас жігіттер шомылуға барған. 20 жастағы жігітті қатты ағыс төменге тартқан. Досы оны құтқарып қалғысы келгенімен нәтижесіз болған. Оқиға орнына ұйымдасқан құтқарушылар жасақталып жіберілген. Қайтыс болған жас жігіттің мәйіті 11 шілде күні табылды. Судан құтқарушылар аталмыш өзен ағысының қатты екенін, тереңдігі 2 метрден асатынын айтады. Жыл басынан бері Теміртау су қоймаларында орын алған 5-ші жағдай бұл. Сонымен қатар 10 шілде күні Бұқаржы ауданының Тұзды ауылындағы Нұра өзеніне тағы да бір жас жігіт суға батып қайтыс болды. Кеше Бұқаржы ауданында Тұздықты деген ауылда, яғни 18:40-та адам суға батты деген хабар кеп түскен, 98 жылғы азамат суға шомылу кезінде, яғни жасақталмаған жерге суға шомылған. Ол жердегі шомылудың нәтижесінде бұл кісі суға кеткен. Сол себепті біздің Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінен арнайы топ ұйымдастырылып жіберілген оқиға орнына. Оқиға орнынан қайтыс болған адамның мәйітін алып шығуға байланысты жұмыстар жүргізіліп, сағат 9-дан, кешкі 9-дан аса ол кісінің мәйіті су бетіне шығарылды. Алматы-Қарағанды тас жолының бойында жантүршігерлік жол апаты орын алды. Көлік жүргізушісімен қоса 5 жолаушы оқиға орнында қайтыс болды. Бүгін аман қалған 4 жасар бүлдіршін Балқаш қалалық ауруханасының жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырылды. Жол көлік оқиғасы 9 шілдеде Қарағандыдан 400 шақырым жерде орналасқан Гүлшат елді мекенінде орын алған. Жеңіл автокөліктің артқы дөңгелегінде саңылау пайда болып, жүргізуші рөлге ие бола алмай қалған. Нәтижесінде Lexus автокөлігі жолдың шетіндегі жыраға ұшып кеткен. Қаза болғандардың барлығы да бір отбасының мүшелері болуы мүмкін. Жол көлік оқиға нәтижесінде жүргізуші және 5 жолаушы алған жарақаттардан оқиға орнында көз жұмды. Аталған факты бойынша материал Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Және хабарымыздың соңында қарағандылық шахтер ел чемпионатының 20-ші турын тең есеппен аяқтаса да Шымкенттік Ордабасымен өткізген кездесуде есеп аша алмады. Екі жақтың командалары сәтті шабуыл ұйымдастырса да бірде-бірі қақпаға доп кіргізе алған жоқ. Айта кету керек, бұл жолғы кездесуге кеншілер командасы жаңа құраммен шықты. Ойынның алғашқы минуттарында екі команда ойыншыларда алаң тізгінін өз қолдарына алғысы келді. Кеншілер құрамасы бірнеше қауіпті шабуылдар ұйымдастырса да сәтсіз болды. Григорий Дубков, Айбар Нұрлыбек сынды ойыншылар алғашқы сәттерден ақ шабуылшылар қатарынан көрінсе, Евгений Тарасов қосымша ойыншылардың қатарынан табылды. Жарыстың бірінші бөлімінде Ордабасы ойыншылары белсенділік танытып, біраз шабуылдар жасады. Алайда жарты сағат ішінде Мұхтар Мұхтаров пен Гогуанның ұйымдастырған шабуылы сәтсіз болды. Кеншілер командасының кәнігі қақпашысы допты дер кезінде қағып үлгерді. Бірақ осы кездесуде есеп ашылмады. Тең ойыннан соң турнирлік кестеде Шымкенттік команда 32 ұпаймен 4-ші орынға орналасса, қарағандылық құрама 17 ұпаймен 10-ші орында қалды. Алдағы уақытта кеншілер құрамасы Ақтөбемен кездесу өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.